Иңізі игілік бағылы телі қараушылар, эфирде Қарашай Шеркеш теле радиокомпанияның ноғай бөлігі студияда Фарида Сидахметова соңғы хабарларды береміз. Қарашай Шеркеш республикасының басшысы Рашид Темрезов парламенттің кезулі 40-шы сессиясының құлығында қатынасты. Ноғай районының еркін халық ауылында яңы Юма мешітінің құрылысы барады. Республикамыздың орталығында йұртымыздың 100 жылдық мерекесіне бағысланып, ұсталардың шаһары деген көрсету ашылды. Ноғай ұсталардың құлықлары игілердің санында. Қарашай Шеркеш республикадың халық үйінің кезулі 40-шы сессиясының күн есігіне 14 сарау салынған еді. Ол 2022 жылына емпланға салынған 23-24 жыларға республикадың бюджеті ақында законның проектілерін түрленісілер кіргізді. Қарашай Шеркеш республикасында социалық бұйымларды тегін бітіру үшін орта келімлердің өлшемін тоқтастыру, өкметлік инвестициялық әрекетті демеулеу ең басқа сұраулар болдылар. Сондай болып депутатлар мен республикадың правительствосының құлығының тамамлары тергелділер. Регионымыздың етекшісі Рашид Темрезовтың білдіруіне көрі, тамама көрсілер ол өкметлік толтырушы власть органлардың депутатлар мен біргелес құлығы етудің тамамы болады. Сонымен біргесіне Россия Федерациядың президенті Владимир Путин бұлғы ел бізім юртымызға мерекелі болып белгенілен себеп, бұ мереке қаратылған амаламалар бізде бардырладылар, ембу өсілер енді де өзлеріні артығырақ істі талаплайдылар, деп белгіледі Рашид Темрезов. Қарашай Шеркеш республикадың басшысы Рашид Темрезов республикадың яңы құрылған сайлау комиссиясының құлығында қатынасты. Сөйлігі законодательства келісілі болып, сайлау комиссия 5 жылға ұйғынланады. Оның ішіне 14 адам кіреді. Видеоконференция кебінде енді Россиядың сайлау комиссиясының басшысы Элла Памфилова, ем оның ағзасы Эльмира Хаймурзина қатынастылар. Элла Памфилова республикадың сайлау комиссиясының ісіне жоғары белгі берді, ем республикадың басшылығына өз разылығын білдірді. Рашид Темрезов өз жағынан жоғары белгіленгендері үшін сау болсын айтты, ем келекті іс сапатлы болаяны сенімін білдірді. Бізім юртымыз сөлі яңы сайлау мажасына кіреді, не десе 2024 жылды Россия Федерациясының президентінің сайлаулары болайықлар. Озған кемада дүниядың мұсылманалары ислам дінімізге ең сыйлы құрман байрамды белгіледілер. Дін қардашыларға Қарашай Шеркеш республикасының дін управлениясының президиумының ағзасы Қобан Ноғайлардың қадысы Темірбек Ажыбайдаров құтлау сөздерін қаратады. Саламу алейкум, рахматуллахи тааля баракату, бәлі сыйлы халқым, бәлі сыйлы дін қардашларым. Хайырлы, оғырлы, берекетлі байрам болсын көтеріңізге де. Құрман байрам, мұрат, құрман байрам келді, иншалла. Тек неунлерді Алла талан әмірмен құрман байрамымыз озған еді, бір ел кете қойды. Бір елдің арасында аз затта болмады. Көптеріміз дүниеден кетті, көптер туды. Е Аллах, сен дүниеден кеткендерге Алла Тағала жәннетті берсін, туғандарға берекетлі яшау берсін Алла Тағала, е Аллах. Ораза деймін, құрман байрам келді, емағат. Құрман байрам келді, иншаллах, бияғы зат соймаға керекті, қайт соймаға керекті, қай заман соймаға керекті, соны әр заманда да айтамыз, бұнда айтқым келеді. Иншаллах, құрман байрамға сойылады. Түйе, қарамал, қарамал деген түсін айтпаймын. Мына бұға болсын, сиыр болсын сондайлар. Қой, ешкі, сол дүрт түрлі январь сойылады. Түйе мен сиырды, бұғады соймаға болайық. Еті әдемнің атыман, еті әдемнің атыман сойымағы болақ. Қойман ешкіді бір әдемнің атыман сойылады, бір әйелмен атыман сойылады. Түйе мен сыйыр болмаға керек, емағат түйе болмаға керек, ең азында, бес ясында болмаға керек,
сыйыр, қарамал ең азында болма керек екесінде. Қойман ешкі болма керек, бір ясар ең азында болма керек. Алтайлық тоқылды сойма болады, егерде алтайлық тоқылдың иконлігі бір еллық койткындай болса, бір еллық койткындай болса, болады емеғат. Емеғат қай заман сойлады? Қай заман сойлады? Сойлады, Құрман байрамға ертеңте мешітке жиылып, намаз қылған байрам намаз қылғаннан соң, иншаллах, январлар сойлады. Зат етпей керекті. Сойылған январдың етімен ең ару болыр, емағат, ең ару болыр. Әлбетте, саулай сойылған құрмандықтың етін өзіңізге де қалдырмаға болақсыз. Саулай етті лестірмеге де болақсыз. Ең ару болыр, сойылған январдың етін үш кесекке бөліп, бір кесегін қоңызларға, қардашыларға бермеге, еуқыларға, бір кесегін ярыларға бермеге, кәріптерге. Бір кесегін үйкө қалдырсаңыз, сол үш кесекті сүйтіп етсеңіз, иншаллах қабыл болар. Я Аллах сен ямағат, қайырлы байрам болсын көтеріңізге де. Сояқ январларыңызды Алла тағала қабыл етсін. Я Аллах, сосы әрбір қаралдыңызға Алла тағала икон, игілік, қуаныш, нәсіп, берекет кіргізсін. Ауырғандарға Алла тағала саулық берсін, жол шыққандарға мекан аман есен таптырсын. Амал жоқ болып, биыл соя алмаған адамдарға Алла тағала амал берсін, келік Құрман байрамға сойғандай, құрмандық сойғандай. Я Аллах, я мағат, сосы бәле деген зат, қиындық деген зат, қайғы деген зат, қайға, қаза, қауға, мараз, сол заттардан Алла тағала көтереміз терек етсін. Я Аллахсың сосы байрам келді де, Алла тағала әрбір қаралдыға икон егіліп кірісті деп Алла тағала айттырсын. Я Аллах, я мағат, сосы байрамның сыйы, иншаллах икон сый берген Алла тағала сол байрамды тиісінше сыйлайық. Я Аллах, әрбіріміз де Алла тағаланың әмірімен иншаллах Алла тағаладан сый көрейік, я мағат. Хайырлы байрам болсын, бәлі сыйлы ноғай милләтім. Я Аллах, сосы кедик негеде ойнап күлеп кетпеге Алла тағала нәсіп берсін, я Аллах. Саламу алейкум ва рахматуллахи тааля баракату. Еркін халық ауылының ортасында бүгінгі күнде яңы икон има мешіті құрылысы барады. Құлықтылардың барысын бізім іші көпте тергеді. Қараңыз бізім сюжетімізді. Еркін халқы ауылы Қобан Ноғайдың икон жұртларының бірісі. Ауылдың ямағаты яңы көлем адамдарға қарарланған мештің кереклігі ақында көптен айта таныды. Еміне бұйыл құралайының басында ауылдасылар иылып яңы мештің құрылысын басладылар. Ауылдың ортасында орнасақ мештің құру ісілері халықтың күшімен өр барады. Бисмиллахи рахмани рахим. Басында айтайық болатаным, бізде мында лақауында өзімізде мешіт бар, Еліншіктің яғасында. Кішкей мешітіміз бар, 88-ші жылда соны қартлар салған, біз сонда намаз қыламыз. Аманда бір 4-5 жыл артта сонда изатпан соғылдық біз, со мешітке сыймай басладық. Ораза байрам болсын, Құрман байрам болсын, халқы ямағат жиылады байрамға, байрам намазға. Екі кесек болып намаз қылма керек болады анады. Ямағат екі кесек бөлінеді, бір кесегі айтпаға мешіттің ішіне кіріп намаз қылса, ана бір кесегі айтпаға қарап тұрады анады тыста. Соның себеп, сондай затқа келдік, мына ораза байрамнан соң, бір майдың бір бесінде бір жиын еттік ямағаттан. Сол жиында орыс тілінде айтсақ, оргкомитет аштық. Оннан басқа счет неттік, счет аштық мында, оргкомитет болды бізде. Сол затты айырдық. Оннан басқа бір сөзге келдік. Мында айтайық болатаным, ең бірінші зат, сол бір сөзге келеміз. Бір сөзге келіп, сол затты аңладық. Сондай ниет еттік, байғамбарымыз айтқанда, Мұхаммед пайғамбар саллаллаһу алейхи айтқан сөзі бар. Әрбір адам өз ниетіне көре қаралық деген. Сондай ниет етіп бір сөзге келдік, яңы мешіт салма керек екен.
Бірге бардырған құлық өр деген ноғай. Мұнда етіліне таған бар үслер ауыл адемдер арқалы бардырладылар. Бұ үслерге қолларынан келгенінше ауылдасылар қолласадылар. Аллах айтса, бір екі елден 500 адем сыйдырған мешіт ауылдың ортасын ярасы қыляқ. Ару бізді құлықларымыз арқан бөліле бек еңгілі барады. Құлығымызды басладық біз еңгілінің Аллах Субхана Тағала еңгіл етсін бізге құлығымызды иншалла. Аллахтың әмірімен құлығымызды тезден құтлық. Құлығымызды басылаған заманда ямағатымыз бек сүйінді, бек зауқланды. Сол құлықты еңгілінен етіп басладық. Деп қарасаң, бек еңгілі басыланды құлығымыз. Құлығымыз, мені сөйлі, біз құлық етеміз. Мештіміздің әснабанесін етеміз сөйлі. Заливат еттік, блокларымызды тіздік. Сөйлі, мені арма поясымызды жиғамыз. Арма поясымызды мына сөйле келик, миксер келик, насос, рукав келик бізді, ән со немізді арма поясымызды құяқ біз. Иншалла, ондан соң засыпка, уже отсыпка территорияға көшік біз, иншалла. Ясияуқа, ямағат келедлер, ялғыз әтпейділер, саулайда келіп, бек икон ярдам әтеділер мештімізге. Екі айдың ішінде мұнда біргесе құлықлар етілінгенлер. Яңы мешті ер әдемлердің намаз қылатаған абдез алатан ерлері, сондай болып қатын қызларға намазларын қылмаға ерлері, кіретаған ескілері айрым болып қарарланған. Сондай болып мешті неке ақ қилатаған бөлмесін ерастырмаға да ойланадылар. Етіліне таған ісілер үшін ауыл яшаушылары икон мүсіреуіклерін білдіреділер. Ауылымызда бір ару мешті салынетір. Сау болсын ятлар. Ятларымыз бек жігіт. Алла Тағала қару берсін, қайырлы мешіт болсын. Адамларымызға да, дүниямызға да Алла Тағала амансылық берсін. Сосы болатан яман затлар көтер артқа кетсін. Ару затлар алдыда тізіліп барсын. Апендіміз бек жігіт, ясылары бек көтереді. Ясылары да ару ясылар, бек разымыз көтер апендімізге, бек игілік тілейміз. Сау ауылдан тілеймін дүниямызға яқшылық, қайырлы мешіт болсын, я Алла. Бек игі зат етіледі мұнда. Мен Алақауын деп өскенмін өзім. Мына жерде шаһарда тұрамын, өзімізді Алақауын деп санаймыз біз. Школға да мұнда барғанмын, иконларымыз да мұнда жатады. Құрман байрамға мешітке мұнда келеміз. Алақа деген зат ұмытылған сөйлеміне көрдім мен, возрождаться етіп бастады мынау. Не молодежь, иконлар да. Өзге мен адам хоть қолынан келген финансово помогатын. Саулайда келе алмайды, например. Мен сөйту аңлаймын. Нау Марат айтқандай бір най ішіп алып салсаң да, нау бір үлкен затпен қайтайық. Сөйлеуінде бек игі зат, нау бек сүйіне мешіт, халықты сплайт кетілгеніне. Мешіттің құруында тек ер әдемдер туу хатынлар да қатынасадылар. Олар құлықшыларға дәмілі асылар, зияпетлер әзірлейділер. Бұл мынадай икон ерікке есеклерден біз сорпа еттік дедік. Бір сорпамен тоқтамаймыз, міне қазанымыз оға екінші асты етіп, онда сөйлі сақлап тұрамыз, сөр ісілей, еллай, бұлай үшін деп. Сондан себеп міне әзір, науды жүр болған, дәмленген бөр деп сақлаймыз. Науын құтылғанымыз бен, столымызды тізіп, өтпеміз, немізді, шығында қондырмай сақлап тұрамыз, ясыларымызды. Аллах разы болсын, адамлар өседі, ямағат өседі. Нау өзі елдің үстінде тұрады, көресіз. Лайдан атылы болсын, яя болсын, машин болсын, көтересті түсіп сорайдылар. Қайым, келеділер, сорайдылар. Біреу суа келе атыр, біреу бұзат әкеле атыр. Нау сауай зат етілет, нау ямағатпан салынады, халқы ямағатпан. Елдің үстінде тұратанын дару нау, біряқтан. Нау яңы-яңы болы атыр, назат сауай яңы-яңы болы атыр. Халқы ямағат яңы-яңы кіре атыр, соз затларды аңылап баслаған. Аллах разы болсын, көп адам көп зат етті. Бұлайда өзім разылығымды айтақ боламын. Енді біз мындағы ауылда яшайтан адамлар, өзіміз үйлерімізге кетіп те ашып кеме олайык. Аманда сондай Аллах разы болсын, қысқа аяқтылар сондай адамдар да табылды. Мында қазан асып, бізде ескі мешітімізде, кішкене мешітімізде онда қазан үй бар. Қазан асып Аллах үшін Мухаммад пайғамбар, Мұхаммед пайғамбардың айтқан сөзі бар. Бір шөпті алып, бір шөпті алып бір жаққа салсаң, мына мешіттің несімен Аллаһу тағала жәннет ол адамға салар деген, алтыннан үй салар деген жәннетте. Сонан себеп Аллах разы болсын, қысқа аяқтылар көтересті, көп адам назатқа қарысады, ем оларды.
Екай артта басаңан құлықлар бір күнде тоқтамайдылар. Бүгінде келесілі техника келіп, яслар болақ минераларын бекітпелеріне цемент құйу құлықларын бардырадылар. Тезден метан көтеріліп, ямаға тиылып, йоғардан азан шақырылғанды істеріміз деп сенеміз. Алимат Матакаева, Роберт Джигутанов. Соңғы хабарлар. Сөйле болса, рекламадың заманы. В 2022 году Пятигорский государственный университет предоставляет возможность поступить на 560 бюджетных мест по всем уровням обучения. Прием документов по программам бакалавриата и специалитета на бюджетные места ведется до 25 июля, а на некоторые направления подготовки, предусматривающие дополнительные вступительные испытания, документы необходимо подать до 15 июля, в том числе на педагогическое образование с различными профилями, где имеется значительное количество бюджетных мест. Поступай правильно, поступай в ПГУ! С 18 июня по 17 июля в Кисловодском цирке спектакль «Клоун», посвященный столетию Юрия Никулина. 2-96-58. Категория 0+. Окна в рассрочку. Оконный комбинат. 8-938-333-92-0. Народный артист России Юрий Куклачев и его потрясающие кошки. 17 июля. Черкесск. Зеленый остров. Амфитеатр. Билеты в кассе и на сайте biletik.pro. Институт иностранных языков и международного туризма – одно из самых крупных подразделений Пятигорского государственного университета, готовящее уникальные и конкурентоспособные кадры для современной России. Высокий уровень профессионализма выпускников гарантирован отличным качеством подготовки с участием профессорско-преподавательского состава ведущих вузов России и мира, в том числе носителей иностранных языков. Институт имеет многолетний опыт реализации совместных программ с вузами-партнерами Италии, Испании, Германии, Франции и Португалии. Здесь реализуются образовательные программы по туризму, сервису, гостиничному и таможенному делу, лингвистике, интеллектуальным системам с образовательными модулями на английском, немецком, французском, испанском и итальянском языках. Поступай правильно! Поступай в ПГУ! Общество с ограниченной ответственностью «Вулкан» требуются операторы оборудования, электромонтеры, прессовщики, подавальщики. Черкесск, Пятигорское шоссе, 23, 8-938, 038, 84, 37. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся к льготным категориям, в случаях и в соответствии с Федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный прием в Черкеске по улице Красноармейская, 33. Обратиться по телефону 28-00-56 или оформить электронное обращение на сайте gubkcr.ru. В эфире Радио России, Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Без налогов нет государства. Именно от налогов зависит вся жизнедеятельность страны. Качество исполнения обязанностей государства, в том числе перед своими гражданами, напрямую зависит от своевременно уплаченных нами налогов. Сделать свой вклад в развитие страны просто. Начни с уплаты налогов. Қарашай Шеркеш Республикадың 100 жылық мерекесіне бағыслап, біз әуелгі иларда атларын сыйларман айттырған құлықшылар ақында хабарлаймыз. Сондай сыйлы әдемлердің біріншісі Еркін Юрт ауылының яшаушысы Нұржыған Алакаева. Сау яшауын 83 ясында Нұржыған Алакаева совет замандарда айттырылған Еркін Юрт совхозында құлық еткен. Ол еларда секер шолдырды, қысқаяқлар қолларыман отағанлар, ембу іс еңді қиынылардың бірісі деп саналады. Қауға еларында туып өскен Нұржан Абай, балалықтан қиын іске үйренген ем сонман біргесіне бек ярық, ашық ерекілі, көңілшің әдем болып қалған.
Оның заңыраған дауысы, қажаулама хабарлары сөйлеген дейімді халық ішінде яшайдылар. Нұржуан абай көплеген барғылардың, ем сауғалардың иесі болады. Ел сайын язда Нұржуан абайдың үйі зауқылы сеслерге толады. Не десе, яңы өрінгойдан оның балалары, иендері келеділер. Олардың төңіріклерінде абайды ясарады, оның көңілі тоқ болады. Шілде айының бойында Қараша Шіркеш Республикадың бас қаласында амброзияға қарсы шығу акциясы басланады. Толық хабар біздің алдыда репортажда. Амброзия әдемлердің саулықларына икон зарар әкелетін өсімлік. Оның құмы түрлі аллергия маразларын ендіреді. Шіркес қаласында зарар өсімлікті ию басланды. Бұл акцияда иконлер де күшкейлер де қатынасадылар. Амброзияды қыру үшін ақша ақты төленеді. Қаладың түрлі ерлерінде өсімлікті ятан айрым бөліклер ашылғанар. Айтпа қаладың Первомай орамында, Главпочтамттың янында, Гучакулова орамында, Маданият сарайында, Емдаватара орамында, 15-ші лицейде. Само растение должно быть не менее 15 сантиметров с корнем, соответственно. Вот цена. Біз бұл істі ел сайында бардырамыз. Әрбір түп үшін 30 ляп төлейміз. Санама еңіл болсын деп 100 түптен адамдардан аламыз. Онан басқа бұл, біз амброзияды улы дәрілермен де қарастырамыз. Амброзия, то есть, ну, уничтожаем. По всему городу, да. Даже в черте города, ну, в черте города стараемся это сделать в раннее время суток. Сосы акцияда ел сайын қатынасатан балалар да бар. Олар бірнеше ел бойынша амброзияды еуда сынаста қатынасадылар, ем еңуші орынларды аладылар. Ясларының атлары Руслан Хамитов, ем Сергей Кречетов. Бабушка аллергик, вот поэтому и занялся. Менім абайым аллергияман ауырыйды. Соның үшін мен бұл пайдалы істі қатынасып басладым. 4 ел қатынасамын, ем еңуші орынларды аламын. Вот. Были призовые тоже. Амброзиядың яманлығы сол, оны шалма ярамайды, тек қолман елқып алма керек. Не десе, шалғанын соң олтағы да артық кен яйлады. Фарида Сидахметова, Қарча Биджиев, Ислам Урумов, соң хабарлық. Мына күнлерді Франциядың бас қаласы Парижде айтулы ноғай сөретші Сражден Батыровтың «Елгезер» деп аталған көрсетуі озады. Оның официалық ашылуы шілде айының 6-сында болды. Біздің алдыда репортажды қараңыз. Ұлы ноғай суретші, хореограф, шайыр, мүлет киімлерін тігуші Сражден Батыров бек қысқа яшау яшыған. Сау заманда ол өзіне «Елгезер» деп айтқан. Белкі бір заманда оның асарлары сау елді кезіп шығаяқларын сезген болар. Былтыр оның көрсетуі Брюссельде болды. Бұл болса, Сражденнің хатыны Ақлия Шадмурадованың күшімен бұл көрсету Парижде Россиядың посольствасында ұйғынланған. Сражденнен басқа болып, бұл көрсетуде оның оқушысы Қошалы Зарманбетов, МТА да бірнеше яс ноғай суретшілер, дизайнерлер қатынасадылар. Шілде айының 6-сында Францияда Россиядың посольствосында орналасқан Маданият емдің орталығында икон байрам озды. Савлай дипломатлар корпусы, Россиядың посолы Александр Зизулин, Россиядың ілімі емдің орталығының басшысы Константин Волков, Франция яғынан Париждің 7-ші округының префекті Жозиан Гауде, суретшілер, Парижді ноғай диаспорадың елшілері, Францияда орыс театрының артистлері бұл көрсетуге иылдылар. Мұна қысқа видеодан көрінеді туристлер, ем Париждің яшаушылары Ақлаяға сосы әлемет көрсетуді әзірлеген үшін өз разылығын білдіреділер. Такі люди рождаются раз в тысячу лет. Merci, Ақлия. Thanks very much for this exhibition. C'est passionnant. C'est un peuple que nous ne connaissions pas du tout. Ногай people. It's really wonderful exhibitions. And I'm so happy to meet you and thanks for your explanations. Фарида Сидахметова, соңғы хабарлар. Озған ғимада республикамыздың орталығында ертіміздің 100 жылдығына қалыбында ұсталардың шахары деген атпан қолман ясау құлықлардың көрсетуі ашылды. Толысынша алдыда бізім беруімізде.
Черкесстың суретлеу галереясында сосындай көрсетудің ұйғынан атағаны бірінші керет ол. Бұйылғы елдің басқалығы сол. Амалама Қараша Шеркеш Республикасының 100 жылығына аталып ұйғынланған ем қатынасы атаған ұсталарын көбісі мүлет өнерін көрсетпеге шалысқанлар. Турасын айтсам, мен бек қуандым. Уже бірінші елді өте таған қарайтаным. Бізім Ноғай район көтірі бек өктен болды маға. Өктім болатан қайды, со ескі ойылған затларды, оқ, яй, кейім түгі, немен күтір затты бұын көрсіп, қуанамыз. Ноғай деп айттырмау олек, шынтыр Ноғай өзілер қайтып еткенді күтірі. И мұна бізім яслар, қызлар, со ойылған затларды көтеріп, ойылған затларды мүлетке әкеліп, орнына салятырлар қыдыр жатты. Мені қараса, мені сұвыртқысы, қамышысы, донер, домбыра, ақ, оқ, яй қыдыр жатты көшті. Бек қуандырдылар бұл. Мен көптен берді сол затларман алсамын. Бейіл бек үсті нелер ұсталып бары жоғары болған. Көрек тағдар өтіп, тешкеріп қарамар екі тұр затты. Бұл айтпау бары кішіккен екі зат көрінмей қамағы болы. Айкон зат көрінік болады, а кішкен онын артық болмағы болы. Сол затларды бейіл қарап, күттір затты оценка бермей керек. Аруды болмағы керек. Қайсы район аруды, қайсы ұсталық, кім ару өткен сон көтіріп самағы керек. Ноғай районы бұйыл өзілерін, мүйістілерін бай ем, ерасық өтіп ерастырғанлар. Мұнда сауыт садақ, мүллет кейім, термелер кейіз, ем ағаштане салған алатылар орнасқанлар. Қайры сәтке мүне бұғын Черкес қаласында Бірекон Брару галереяда выставка ашылды. Сол выставкада мен өзім құлықларым салғамын. Едам мүне домбыраға подставка, кафейный столик, қайдам прикроватлы мен ашырақлар мәнілер мен әшіліклер еткеніз мүне. Домбыра өзі. Содан себеп бек қуанамыз, сөйтіп біздің сондай қолғытты анадымдерді, сондай затларды әтпілет анадымдерге, мұнандай выстав кеті тағанына қайдан біз өзімізді бір-бірлерімізмен танысқанды. Бұл көрсету конкурсы саниаттың суретлеудің қолман ясаудың еңді игі әдетлерін белгілемеге деп қаратылған. Сонымен біргесіне юртымыздың халқыларының әдеттегі өнершіліклерімен таныстыруға да есетілінген. Бұл көрсетуден толы хабарды соңғы хабарлардан соң бөлек беруімізде толысынша көрме боласыз. Алимат Матакаева, Али Баташев, Алих Малхожев, Али Бастанов соңғы хабарлар. Есіңізге тағы бір салайық, көрсетуден толы репортажды соңғы хабарлардан қарама боласыз. Яңларда Дағыстанда Ноғай шайыры язушысы ем журналист Анварбек Култаевтың яратушылық кешілігі озды. Махачкаладың Құмық театрында өткен кешілікте сыйлы бауырдасымызға Дагестанның халық шайыры деген сыйлы ат берілді. Анварбек ағай өзінің саула яшауын Ноғай адабиятын журналистикасын өрлендіруге бағысланып келеді. Онлаған кітаплардың авторы ем сөліді тоқтаусыз ісілейді. Анварбек ағайдың шығармалары тек Дағыстанда туыл ер езінде де белгілі болғанлар. Оның ятлаулары Россиядың ем Европадың халқларының тілеріне көшілгеннер. Бұл амаламадан толы беруді келе көрсетулерімізді берісінде бермее ойланамыз. Сонымен білдіру бөлігі өз құлығын бітірді. Алдыда сіз таң яқшы болсын деген беруді сақлайды. Яқшылықпан қалыңыз. Шілейінің 11-де Қараша Шеркеш Республикасында күн аралас бұлытлы, ауа 26-27 градусқа дейін жылынақ. Черкесікте күндіз күн аралас бұлытлы, 25-26 градус. Кеші 18-20 градусқа дейін салқын. Ноғай районында күндіз бұлытлы, 24 градус, ямғырлы, кеші бұлытлы, 17-18 градус салқын. С 18 июня по 17 июля в Кисловодском цирке спектакль «Клоун», посвященный столетию Юрия Никулина. 2, 96, 58. Категория 0+.